бойынша бірінші жұпқа Ринат Зайытов пен Рүстем Қайыртай ойын. Besmele жырмасаудың айқаяғы сөзі болған, жаныма жаратқанның өзі қорған. Айтысты бастағалы шықтық, міне көңілдің дәптеріне жазып арман. Тәуелсіздік мерекесі құтты болсын, Қызыл империядан қашып алған. Айқайын жүректегі бар жырымды, қандай ұпай алсам да қазылардан. Ассалаумағалейкум Қазақстан, даласында желтоқсанның назы қалған. Армысың қазақ дейтін археолог, айтыс деген өнерін қазып алған айқаяғы. Сөз айтсақ бір шындыққа жанасатын, пайымдауға жетеді парасатың. Еңселі елордамыз жасай берсін, еліме басқада боп бағасатын. Жыл сайын Астананың күнін атап, шетелдік әртістерге қарасатын. Көгінен самолетпен бұлт қуалап, шығаруға талпынған жаңаша күн. Римнің папасына ескерткіш сап, Ватиканның төріне жол ашатын. Саммитті де дүркіретіп өткіздіңдер, бар қадамға шығарып алашатын. Алматыда, Азияда басталса егер, бізде де өткізсін деп таласатын. Бұл Астана бар қазақтың еркесі ғой, өзіне естесіне жарасатын айқаяғы. Қалмасын бүгін өлең рас сөгілмей. Арма бауырым сыйласар дос көңілдей. Үрістен осы сені көрсем болды, көп оқиға түседі еске бірдей. Бала кезден 100 айтысып 100 айқастық, татуласпас екендің әскеріндей. Осылай қосақын боп жетілімек, асаудай арқандауға бас берілмей. Онан соң Алматыда сан кездестік, жасқану деген сөзді әсте білмей. Астананың 10 жылында шырқап едік, кәдімгі домбыраның қош жегіндей. Екеумізді де жұттай береді екен, бір семейде екеніміз ескерілмей. Бүгін міне Астанада тағы қосты, тағы да кетем екен дес берілмей. Біз екеуміз айтысудан жалықпадық, бір үйде тұрып жатқан қос келіндей. Ал жүрген түк білместей отырады, енеміз сияқтанып тас темірдей айқаяғы. Ағайынды бүтін үзбесін, қамшыламаса елгесіне, шабада алмаса бізгесін. Рүстемнен ай не пайда, орта бір жолда тоқтаса, ал Ринаттан не пайда, арғымақтай шаппаса, ал қазылардан не пайда, жақын келіп жақтаса, айтыс ақиқатыңнан не пайда. Айтылмай іште сақтаса, айтылыстандан не пайда. Жырменен таным атпаса, көрермендерден не пайда. Қоздырып ақынның арқасын етпей, алақандар айсылғаса. Құлақты түріп ай көрегінде, сапалы өлеңді ай саптаса.
болған, талпынып сақта құдай ұшпағаннан, тарихтың тереңінен сыртардайын, болған соң сөз тізгінін ұстаған жан. Жаяу жүрген заманда жердің жүзі бұл дала дәуірлігін тұста болған. Менің бабам ең алғаш ауыздықтан жабайы түз жылқысын ұстап алған. Жарты әлемді жаулаған сол жылқымен жаугерлікпен сескенбей сұсқан алдан. Қамысын жеп қымызын ішкеннен соң бойына бітпес қуат күш алған. Айтқан ғой ат жалында жүрген бабам қамшының сабындай деп қысқа жалған. Өркениет жоқ кезде өзгелерде біздерде алтын күміс мысса болған. Теміріңді балқытып тұлпарына үзеңгіні соққан алғаш ұста қолдан. Қаламның ғылымының дамуына бабамның үзеңгісі нұсқа болған. Солардың ұрпақтары сіздер, жылқы мінез қиқуға құштар әр жан. Армысың жырға егеге жиналған ел, табиғаты тұлпарға ұқсағаннан айғай-ақ. Айтысың, көшін бүгін бастағасын, қосылдың бетін ешкім жасқамасын. Тәуелсіздік жолында қазақ елі соққан талай тауменен тасқамасын. Азаттыққа болсаң да сан ауыр аяқ тепкіден түсіп етіп тастағасын. Сұндар-ай тумай жатып шетін еткен алаштың небір азат бастамасын. Тәуелсіздік дейтұғын жалғыз ұлын толғатып 91-де тапталашын. 91-ге келгенде көрген ұлдай қылығы бұл сәбидің тәкталашын. Арымшыл қазақ халқы сәби көрсе бесіктің жасап деген хас жаңасын. Тірі безде тағымын тигізбеген өз сайына мінгізген жас баласын. Одан соңда от жағып отау құрса оңаша тігіп берген баспанасын. Тәуелсіздік сәбидің тайып ұрылы деп білем алталаштың астанасын айқаяғы. Сені бүгін жасытпасын, көңілің көлдей болып асылтасын. Жүкеңді тас темірде енеміз деп шынымен келіп құсап шошып қапсың. Бұйырса бүгінде бір жұлқысармыз, бұл қызықты көруге асықпас кім. 8 қырлы бір сырлы Ринат досым, санайыстан баталып бас ұстапсың. Мен саған шын жүрекпен ризамын, күндесіп бет жыртысып жатыспассың. Жігітке 70 өлер аз деп айтқан бабаңның мәделінен шатыспассың. Аңшы боп арқарағай уатамын деп құмайтазы арымаға ұстапсың. Жұғыңмен 2 жұлдыз жобасында әнді де орындайсың ақшапсың. Хабарда Құларайдың әртісісің, ремінде жақсайтасын батыс жақтың. Өткенде парашютпен секірем деп құдай-ау құлай жазда оқыстапсың. Сен істемеген бір нәрсе бар, партизан бұл орманда атыспапсың. Спорттың да шебері бұл Ринат, сенбегендер күрестің бокстапсың. Айтпақшы келе жатқан Азияларға спорттың қай түрінен қатыспақсың айқаяғы. Сөз таппай қалмассың жырлағанда, мен де енді үндемей құрғаланба. Өнердің қай саласында жүрсем дағы, тиндей пайдан тисін деген бұл қоғамға. Спорттың қандай түрін таңдадың деп айтсаң себеп болады бұл далауға. Ендеше мен берейін жауабымды,
Астарын өзің тыңдап ал да, қарсыма мына сені ертіп алып, қатсайық фигурный сырғанау айқаяға. Өмірдің басы арман, соңы жалған. Аз адам өткен жоқ қой, соны қалған. Қазақтың тек бокспенен тек күрестен үлкен додаларда жолы болған. Оған себеп ұлты қазақ спортшылар аз. Осы бір олқылық қой орын алған. Азиядаға қатысатын 120-ның 95-і қазақ емес толып алған. Ал мен онда қатысам деп әзілдесем, табылмас оны шынға жорған жан. Өйткені мен қазағымның айтыс деген Олимпиада чемпионы болып алғам айқаяға. Болсыншы тілге тиек егемендік алуда еренерлік. Бұл жайында бір-екі ауыз сөз айтпасам, үрістен бұл араға неге келдік? Тәуелсіз болсам кімнен бұлтарамын? Тойыңда шашылғылар жыр табамын. Баянды тәуелсіздік арқасы бой, осылай төрлерінде шырқағаным. Бір ауыз өлеңменен айтар болсам, көкірегіңе мынадай сыр саламын. Мен осы бір-ақ күнге құрбан едім, өткен тарихымның бір деймін парағын айқаяға. Бір қызық көремін деп айқаяға халық анық. Күреске бізді отыр салып алып, әй біздерден фигурный жұп шықпайды, қайтесің қалжыңымды қабыл алып. Қасыңа мені ертіп не қыласың, мен бүлдіріп жүрермін барып алып. Жарысқа жалғыз өзің қатыссаңшы, аяққа бір шаңғыны тағып алып. Трамплиннен биікке секіресің, құлағыңды жерге қарсы қағып алып. Мұндай мүмкіндікті де құр жібермей, Азияданың алтынын қағып алып. Билігін бар қаламға бабам құрды, куә боп бәріне де далам тұрды. Тұлпар мінген құндардан қорыққан соң, Қытайда ұлы орған қамал тұрды. Ал қазір қайсы мықты, қайсы ұтты, сол сауал табылдады талқымды. Спортта мәртебеңді көрсетерсәк, жеңісті жүлде қылып алар